Ақтөбелік ветеринарлардың қаңғыбас иттерді өртеп жатқаны жұрттың ашуын туғызды. Ит аулаушылар ұсталған үй жануарларын пешке салып жағып жібереді екен. Вы что творите? Отстрел вообще отменили. Смотрите, трупы говорят. 4 мая 2021 год. Приюте. Вот, пожалуйста, посмотрите, как отлавливают собак. Бұл видеоны «Зоомама» қоғамдық бірлестігінің басшысы Рабиға Сисенғалиева түсірген. Онда қаңғыбас ит пен мысықтан бөлек асыл тұқымды төбеттер теппешке жағып жатқаны анық байқалады. Тіпті қарғыбауымен жатқан үй жануарлар да бар. Бұл орталықта көшеден ауланған жануарлар қожайыны табылғанша ұсталуы тиіс, алайда олар мақұлықтарды өлтіріп өртеп отырған, дейді белсенділер. Ал қалалық ветеринария станциясының өкілдері ит өртейтін орталыққа шаң жуытпай отыр. Айтуларынша, қаңғыбас иттер осында 20 күнге дейін ұсталады екен. Иесі табылмаса, улап өлтіріп өлексені өртеп жібереді, дейді ветеринарлар. Үш иттің өлексесін біз қаланың көшелерін алдық. Үш итті өз хозяиндар, хозяин дейді ғой, солай сияқты. Олар заявление жазып, бізге күндігінде түседі арыздар. Сонымен бар үш ит сол өздерінің келісімен үй сатылды. 20 күннен асық кетіп ұстадық сондай нәрсесі. Енді анда қарасам, иә. Немен ауырады ол күшіктер? Инфекционный заболевание, незаразный заболевание дейді.